Қазақстан Республикасы өзін зайырлы, ашық, құқықтық мемлекет ретінде орнықтырады. Діни мүдделерін көздеп зайырлы мемлекетті дінсіз мемлекет ретінде көрсетудің еш негізі жоқ. Себебі Конституциямыз бейбіт діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңға сәйкес әркімнің діни нанымына қарамастан тең құқылы болуына кепілдік береді. Заңды діни қызметке кедергі келтіруге, жеке тұлғалардың дінге көзқарасы бойынша құқықтарының бұзылуына, діни сезімдерін қорлауға, дін ұстанушылармен қастерленетін заттарды, құрылыстар мен орындарды бүлдіруге жол берілмейді. Дегенмен ешкімнің де өз діни нанымдары бойынша Қазақстан Республикасының Конституциясы мен заңдарына көзделген міндеттерді атқарудан бас тартуға құқығы жоқ. Осы орайда діни негіздегі партиялардың қызметіне, мемлекетте бір діннің үстемдігін орнықтыруға, діни өшпенділікті немесе алауыздықты қоздыруға бағытталған діни бірлестіктер құру мен олардың қызметіне тыйым салынады. Ал адамның және адамзаттың құқықтары мен бостандықтарын бұзумен және өзге де заңнамаларды бұзушылықпен ұштасатын діни бірлестіктер қызметіне адамның қатысуы немесе қатыспауына мәжбүрлеуге, бопсалау, күш қолдану, қорқыту, алдау жолымен өз қызметіне мәжбүрлеп тартуға, мемлекеттік органдардың қызметіне қасақана іріткі салуға, елдегі басқарушылық деңгейін төмендетуге әкеп соғатын шешімдерді қабылдауға және іс-әрекеттер жасауға жол берілмейді. Айта кету керек, діни бірлестіктер мен азаматтар Қазақстан Республикасы заңнамасының талаптарын сақтауға міндетті.